kiyip koysun. Buna da jaksın adı. Buraya. Әліппен ашып, әріп таныған кешегі бүлдіршіндердің бүгінде алтын ұядан түлеп ұшар сәті жақын. 11 жыл бойы бір партада отырып, білім алған түлектер мектеп бітіру кешіне қызу дайындықты бастап кеткен. Соның бірі Нұрлан Асқар сауда орталықтарының бірінен мерекелік кештің сәнін келтіретін киім үлгісін іздеуде. Көңілгім тамаша, бітіру кешін дайындап отырмыз. Үстінде костюм өте қатты ұнап тұр өзіме. Түркияның киген. Бағасы 35 мың, 40 мың шамасында тұр. Рубашка, бабочка бәрін есептегенде 65 мың, 70 мың болып тұр. Енді бұның бәрі әкешеміздің арқасы. Осы әкешеміздің көмектесу арқылы осы өмірімізде бір рет болатын бітіргешіне дайындырмыз осылай. Түлектерге арнап тіпті дүкен қожайындары тапсырыспен түрлі көйлектерді тігіп үлгермей жатыр екен. Бойжеткендер көздің жауын алатын кешкі көйлектерді дүкен сөрелерінен емес, мынандай шеберханаларда арнайы тапсырыспен тіктіруде. Басқа магазиндерден, дүкендерден алғым келмейді. Материалы қымбат Италиядан алынған болса да, сапасы жақсы, өте сәнді көрінеді, басқа адамдарда болмайды. Сол үшін осы жақта келіп, тапсырыспен тіктіріп жатырмын. Жастардың бәрі қазір көбінде мынау білімдерді жоғары деңгейде, сондықтан киетін көйлектер де, таңдаған маталар да жоғарғы сапада. Сондықтан кейбір ата-аналар осы алдымыздағы жаңа наурыз айынан бастап бізге ұсыныс беріп қойған. Сол ұсыныстарды қазір жасап жатырмыз. Адам көркіш бүрік, арнаулы кешке көйлегі, костюм шалбары дайын болған соң, бүріктілер шаш үлгілерімен айналысса, бұрымдылар тырнақтарын түрлі бояумен әрлеп жатады. Мұндай қызметтің құны 3000 теңгеден басталып, 10000, 15000 теңгеге дейін барады екен. Сырт келбетінің мәселесі шешілген соң 11 жыл күткен кешті өткізетін жер таңдалады. Соңғы уақытта түлектер дастарханды қаладағы ең қымбат мейрамханаларда ғана жаюды сәнге айналдырған. Бұл дәстүр биылда сақталмақ. Бір оқушыға шақталған мәзірдің құны 6-7 мың мен 15 мың теңге аралығында. Ендігі кезек лимузинде. Үйлену тойлардың көркін келтіріп жүрген көліктің бұл түрін жалдау түлектер үшін үйреншіктер дүске айналған. Сұранысқа қарай қызмет құны да жоғары болады. Сағатына 30 мыңнан бастап 70 мың теңгеге дейін. Осылайша алматылық түлектің мектеп бітіру кешіне орта есеппен 100-150 мың теңгенің үстінде шығады. Бұл тек бір баланың ғана шығыны. Бұл шығынды екінің бірінің қалтасы көтере бермейтіні анық. Осы орайда баланы шектен тыс еркелете беру қажет пе жоқ па деген мәселе туындайды. Не десек те үлдемен бүлдеге оранған перзенттеріміз ата-ана үмітін ақтап елінің адал азаматы бола білсе екен. Айбек Нұрқасым, Тоқмолда Құсайынов, Күлбоян, Алматы.